қосып сатқан. Соған мысалы біз қазіргі күні 20 шақты сондай брендтік дүкендерге хабарлама бердік. Одан жаңағы өздерінің қателіктерін біліп, білмей істеген қателіктерін түзетіп тапсырып жатқандар бар. Демек, үлкен сауда орталықтарында орналасқан қолдардың өздері көріне. Әлде... Енді көшеден көрістер ол, мысалы, орталық көшелерде біздің салық департамент тұрған көшелерін алсаңыз да, Абылай хан даңғылында небір шетелдің жақсы брендтерін сататын магазиндер бар. Енді... Демек, сапасына сай емес өздер бағасын... Жоқ, баға, сол енді қосқан бағасын толық көрсетпейді ғой, салық есептемес, содан толық салық есептелмейді деген сияқты. Ал енді үлкен мекемелерде әрине жаңағы трансконтиненталдық деп айтсақ та болады, мысалы дүниежүзілік тәжірибелерді қолданып жаңағы схемалар жасайтын мекемелер бар. Енді ол оның әңгімесі бөлік. Жалпы осы жеке кәсіпкерлерден түсетін салық бюджетін қанша пайызын құрап отыр жалпы жеке кәсіпкерлерден алып қарайтын болсақ? Енді жеке кәсіпкер деп айтпайық, шағын бизнес, шағын орта бизнестің мысалы бүгінгі күні үлесі жаңағы біздің қаламызда жалпы түсіп отырған салықтың 82 пайызын береді. Шағын орта бизнес. Оның үстіне, мысалы, былтырғы жылдан білесіз, қазір шағын орта бизнесті басқаша есептейді. Оларға критерий бұрын жаңағы олардың активтеріне қарайтын болса, қазір орта есеппен алғанда жылдық табысына қарайды, оборотына, сатқан оборотына. Енді қазір ең ірі бизнеске жату үшін 250-ден астам жұмыскерің болу керек. Жылдық жаңағы айналымың 5,5 миллиард доллар керек. Ол деген 3 миллион айлық жаңағы көрсеткіш. Енді сол жағынан алғанда біздікі көбі жаңағы орта шағын бизнеске жатып жатыр. Енді ол жаңағы біздің пайыздық көрсеткішіміз одан да үлкен болады. 95%-ға дейін шағын орта бизнес жаңағы салық өзінің үлесі болады деген сөз. Жалпы бізге мүмкін енді қосып жатқан көрермендер бар шығар. Сұрақты қоя кетсем, жаңағы соңғы осы ағымдағы жылдағы көрсеткіш қандай болды салықтан түскен көлем? Жаңа енді мен айтып кеттім, Алматы қаласына артылған жаңағы міндеттеме өте күрделі. Бүгінгі күні жалпы қаланың бюджетіне 681 миллиард теңге түсті. Ол дегеніміз былтырғы жылмен салыстырғанда 31 миллиардқа артық. Енді мына кедендік түсімдерді қосатын болсақ, бүгінгі күні біз 1 триллионнан астық. Енді бізге жаңағы қойылып отырған міндеттемелерді айтып отырмын ғой. Енді өзіңіз білесіз, қазір мына сыртқы нарықта, ішкі нарықта саяси экономикалық жағдайлар бар. Сол жағынан енді ол да бизнестің жаңа жоспарларын кейбіреулерін тияды ғой, мысалы. Сол жағынан енді бюджетті орындау оңай шаруа емес. Енді мына біздің адал салық төлеушілердің арқасында Алматы қаласы бүгін абыроймен жаңағы алда келе жатыр дейсіз ғой, көш бастап тұр былай қарағанда. Алда деп қатты айтуға болмайды, бірақ енді өзінің міндетін атқаруда. Рахмет, Магомед. В последнее время какая динамика в развитии малого и среднего бизнеса? Больше ли стало частных компаний, индивидуальных предпринимателей? И как увеличивается ли сбор налогов от именно с малого и среднего бизнеса? Если, спасибо за вопрос. В целом государственная политика нацелена на то, что и внутреннем валовом продукте, и по налогообложению, и во всей сфере преобладал, чтобы развивался малый и средний бизнес. Сейчас делается все для этого государством. Вот сами знаете, дорожная карта бизнеса, кредитование через дому по маленьким процентам. Есть программа социальной занятости, занятость 2020. Да? Вот это все нацелено на стимулирование развития малого и среднего бизнеса. И вот по налогам я останавливался, определенные послабления сделаны. На сегодняшний день у нас зарегистрировано
действующих юридических лиц сейчас, получается, превышает 60 тысяч. Индивидуальных предпринимателей где-то 91 тысячи. Это действующий наш бизнес. Вот наши поступления, в нашем поступлении доля малого и среднего бизнеса на сегодня составили 82%. Это вот по Алмате. И кроме того, сейчас вы сами знаете, перерассмотрены критерии для отнесения к малому бизнесу, к крупному бизнесу. Да? Сейчас, к примеру, к крупному бизнесу, чтобы относиться, такие критерии, чтобы среднегодовой доход должен составлять 3 миллиона МРП. Это получается 5,5 миллиардов. И должен обеспечивать работой более 250 работников. Это уже крупный бизнес. И таким образом, получается, у нас большинство представителей бизнеса, это у нас относится к малому и среднему бизнесу. И, соответственно, сейчас доля от них будет расти. И, кроме того, вот это вот стимул для их развития есть. Поэтому малый и средний бизнес поступление преобладает. Ирдан Толдаганович, у нас телезритель хочет задать вопрос. Да, давайте дадим возможность высказаться. Здравствуйте, добрый вечер. Говорите вы в эфире. Алло. Добрый вечер. Алло. Да, алло. Говорите. Говорите, мы вас слышим. Вот поэтому все стараются скрыть доходы. И именно зарплату. Вот у меня отец моего ребенка, чтобы не платить элементы или платить малую сумму, они пишут, что он совершенно другую сумму получает. То есть не 120, а... Да-да. Вы ловите, как вы наказываете, как вы это вообще обнаруживаете, как вы это выявляете? Спасибо за вопрос. Ну, здесь надо разграничить, он скрывает из-за алиментов свою зарплату или в целях налогообложения. То есть это две разные вещи. Но эта проблема есть. Мы говорим, скрытая зарплата, зарплата в конвертах, серая зарплата. Такое понятие бытует у нас. Но здесь прежде всего должны к этому прежде всего очень грамотно относиться сами работники. Потому что здесь прежде всего идет от этого сокрытия минимизация его соцпакета, то есть социальных сам отчислений, страдает, да, то есть, да? Пенсионных отчислений. Например, он реально получает там 100 тысяч, это же 10 тысяч должен уходить на пенсионный его фонд. А если ему показывают там минимальную зарплату 20 тысяч, соответственно, 2 тысячи, разница есть. И кроме того, сейчас много разъяснительной работы, например, до этого проводилось. Сейчас уже как бы не то время, чтобы люди просто пошли, какую-то работу выполняли, при этом не требовали. Сейчас большинство, да, требует в первую очередь заключения индивидуального трудового договора, разграничения своих прав, обязанностей и так далее, и так далее. Но этот вопрос у нас остается. По этому вопросу у нас тоже определенные меры администрирования проводятся. К примеру, мы выгружаем, к примеру, предприятие. Если у него, например, обороты составляют свыше миллиарда, и при этом средняя зарплата за месяц, к примеру, работников составляет 30 тысяч, как по его отчетам, а сфера деятельности, скажем, строительство. Ну, мы же прекрасно знаем, что сейчас на строительном рынке даже разнорабочий 30 тысяч он не получает, там средняя зарплата колеблется от 80 до там и выше, да? Поэтому мы, к примеру, опять те же предупредительного характера уведомления по камеральному контролю направляем. Вот, к примеру, на рынке согласно официальным данным статистики зарплата такая-то. Все знают без никакой статистики. У вас обороты есть, у вас средняя зарплата получается там 30 тысяч. На примере скажу, вот у нас вот из-за того, что вот торговый дом почему-то у меня в голове записался. Один из торговых домов был, у него, ну, конечно, персонал небольшой,
потому что там только менеджеры по заключению договоров. Но у них среднюю зарплату они показывали 18 тысяч. И мы пригласили именно руководителя и того же работника. И спросили, вы как живете на эти 18 тысяч? А на что вы вот на машине приехали? И, к примеру, сразу вопросы выясняются, и, к примеру, они доплачивают, исправляют ошибки. Этот вопрос есть. Но это в большинстве случаев встречается, когда наши работники очень слабо знают свои права. Это во-первых. Во-вторых, когда работодатель диктует условия. Если он, например, высококвалифицированный специалист, от этого тоже зависит. Если он на рынке себя зарекомендовал как специалист, очень грамотный, хороший, конечно, за ним будет все бегать, все работодатели, он будет условия диктовать. И, соответственно, он как грамотный специалист, там и договоры все отразить, и все, то есть все будет прозрачно. Вот этот вопрос тоже немаловажный. Рахмет, Назым продолжит. Бізге хабарласқан кезекті көрермен бар екен, кеш жарық. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз. Менің мынандай бір қоятын сұрағым бар еді. Мынау Алматыда базардың түбінде тұрамыз, сонда бала-шағамыз менен жаңағы бір кәуап сататын жаңағы орындар бар. Сол орындарға барып, бір күннің ыстығында бір сыра ішіп қайтайық десек, бізде налоговый департаменттің нұсқауы бар деп, сатуға бізде болмайды, рұқсат жоқ деп, кәдімгідей әлгі сыраны бізге сатпайды. Сондықтан бұл қашан әшейін созылатын жағдай, бұл қандай сол туралы біз сұрақ қояйық деп едік. Сұрағыңыз түсінікті. Өте орынды сұрақ. Енді жалпы мемлекеттің саясаты мына алкоголь өнімдерінің ішілуін, қолдануын азайту. Өйткені оның көп пайдасы жоқ. Сондықтан да мысалы акциз деген салық бар. Сондай енді роскошь деп айтпай қояйық, сондай бір жағынан зиян болған кезде салық салынады. Енді қазір ол жағынан мына июнь айында сол сфера бойынша көп заңнамаға өзгертулер жасалды. Оның ішінде мына алкоголь өнімдерін көптеген мына мәдениет орталықтарында, спорт кешенде, басқа да сондай білім беру орталықтарында сатқызбауға. Одан кейінгі кезде мына бізде жасырын түрде жарнама болды. Мысалы, сыраның үлкен жақсы жарнамасын жасайды да, көрінбейтін жаңағы көзге ілінбейтін жеріне жазып қояды. Алкогольсіз деп. Өйткені бұрын сондай бір тетік болған заңнамада. Оны да алып, қазір ешқандай түрде жарнама жасау болмайды. Ал енді жаңағы сыра бойынша айтылатын мәселе, бұл жерде мына пластикалық жаңағы бөтелкелерге құюға, онымен сатуға тыйым салды. Пластикалық ыдыс деп айтайық. Заңда солай жазылған, пластикалық ыдыспенен жаңағы айналым оған тыйым салынып отыр. Ол дегеніміз жаңағы мына кісілер барып, жаңағы сыраны құйғызып алатын жерде көбінесе сол пластикалық бөтелке болды. Сол қазір заңменен оған тыйым салынды. Оны енді қазір көбі түсінбей, ол неліктен деген сияқты ол жағы да бар. Енді алдында енді заң шығарушы орган оны беталбатты мысалы жасамайды, оның алдында сараптамалар болған. Өзіміздің жаңағы денсаулық қорғауға қатысы бар институттар, шетелдің үйімдары сараптама жүргізген екен. Ол пластикаменен жаңағы спирт өнімдері соған құйылса, өзірде жаңаға бір реакциялар болып, адамға денсаулығына зиян келтіретін, жаңаға ол сыраның өз біріншіден зиян болса, екіншіден жаңаға пластикаменен екеуі қосылған кезде жаңаға химиялық зиянды заттар шығады екен. Оның да сондай сараптамасы, сондай жағы бар. Демек, ол заттар бөлінеді ол құрамынан. Енді бұл жерде тағы бір айта кететін жай, енді мысалы, бұрын мысалы Совет одағы кезін алатын болсақ, бізде бір завод жұмыс жасады. Мына пива құятын бірінші завод деп айтамыз ғой. Енді пиваның зияндығын, мысалы мен қазіргі бүгінгі пиваның жаңағы зияндығына келетін болсақ дегенім ғой.
мысалы қазір әрбір дүкенде, әрбір киоскіда пива құйып атады. Ол қайдан келген пива? Ол қайдан шығады? Пиваның өзінің технологиялық өндіру жолдары бар. Ол жаңағы өсімдіктен, ол жоқ дегенде 6 айлық процедура, жаңағы технологиялық жолдың процедураларынан өту керек. Ал енді қазіргі мынау сапасы қайдан келген пива, оның сапасы қандай, жаңағы химиялық түрде порошоктардан езіп жасай салады деген сияқты. Түсінікті, жалпы денсаулыққа ескеру керек.